Қазақстан қазіргі құбылмалы кезеңнің қауіптерін күтпей-ақ экономикалық тұрақтылықты сақтап, халықтың әл-ауқатын жақсартуға бағытталған өз бағдарламасын қалыптастырды. Бұл елбасының жолдауына байланысты Нью-Йорктегі Біріккен Ұлттар Ұйымы штаб-пәтерінде берілген баға. Тіпті ұйым басшысы Пан Ги Мунның өзі бас ассамблеядағы баяндамасында еліміздің өсіп-өркендеу бағдарламасында бар бағыттарды тілге тиек етті. Жалпы қазақстандық батыл бастамалардың халықаралық ұйым үшін салмағы қандай екенін келесі материалда айтамыз. Әлбетте, Біріккен Ұлттар Ұйымы штаб-пәтерінің сарапшылары белгілі бір елдегі жолдауды немесе ұлттық жобаны ашықтан ашық талқылай алмайды. Олар Қазақстаннан басқа ұйымға мүше 192 елді де негізге ала отырып, жалпы дамудың бағыт-бағдарын айқындап отырады. Алайда елбасының нұрлы жол болашаққа бастар жол атты жолдауы мұндағыларды бейжай қалдырған жоқ. Өйткені ондағы экономикалық және әлеуметтік әлеуетті жақсартуға арналған бағдарламалар алпауыт ұйым құжатына сай аталған мақсаттарға жетудің мүмкіндіктерін ұсынады. Бұл жөнінде Қазақстанның Біріккен Ұлттар Ұйымының Нью-Йорктегі тұрақты үкіметіне жолдаған хаттарында халықаралық ұйым жетекшілері жазған болатын. Әсіресе бас хатшының орынбасары У Хомбо нұрлы жол батыл қадамдарды жоспарлаумен қатар оны жүзеге асыру жолдарын жан-жақты зерделеп, қазір Біріккен Ұлттар Ұйымына мүше мемлекеттер талқылап жатқан 2015 жылдан кейінгі даму кезеңінің күн тәртібін қарастырады депті. Ұйымдағы басқа жетекшілердің де пікірлері осыған саяды. Нұрлы жол жолдауындағы бағыт-бағдарлар тек қана бір елдің ғана емес, бүкіл әлемнің дамуына мүмкіндік беретін құжаттар қатарына жатады. Сондықтан халықаралық ұйымдардың одан үйренері көп деп ойлаймын. 90 айында Біріккен Ұлттар Ұйымының басшысы Пан Ги Мун бас ассамблеяда 2030 лайықты өмірге бастар жол атты баяндамасын оқыған болатын. Ондағы негізгі мақсаттар мен тапсырмалар нұрлы жолмен дәлме-дәл үйлесіп тұр. Ал ұйым басшысының көмекшісі әрі даму бағдарламасының өңірлік директоры Джейхан Султаноглу Қазақстан үшін 2016-2020 жылдарға арналған бағдарлама дайындалып жатқанда жолдаудың дер кезінде жарияланғандығын ризалықпен атап өткен. Даму бағдарламасының жетекшілері өңірлік хаб жұмысына қатысуға дайын екендігін білдіріп, есеп беру мен мониторинг тетіктерін құруға, қолдау көрсетумен қатар техникалық көмекті көрсетуге дайын отыр. Қазақстан тағы да бір қазіргі құбылмалы кезеңнің қауіптерін күтпей-ақ, болашаққа бағытталған батыл бастамалар көтерді. Біріккен Ұлттар Ұйымының даму бағдарламасы аталған мақсаттарды қолдан келгенше қолдауға дайын. Енді үстіміздегі жылы Біріккен Ұлттар Ұйымының әртүрлі жиындарында нұрлы жол бағдарламасының басым бағыттары жеке-жеке қаралмақ. Сөйтіп құнды құжатқа құрметпен қараған әлемдік құрылым жақсыдан үйрен деген қазақы қағиданы ұстанып отыр. Аслан Қаженов, Майра Қабиева, Майкл Джойл, Нью-Йорк, ақш.